Сәлем, сәлем достар, сіздермен бірге мен Матока. Бүгін менде жаңа сериал, яғни бұл Өгей ананың 3-ші сериясы, яғни соңғы серия. Бұл енді өте ұзақтау болады, сондықтан да тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Ал мен киномды басып. Ойбай, таң болыпты. Ой, таң болыпты, сағат уже. Соткасына қарай. Ой, таңғы 5-тен 15 кетіпті. Жарайды, тұрайын. Ей, тұрсаңдаршы, тұрыңдар. Тұрыңдар. Ей, тұрыңдар. Тұрсайшы. Сәлем бердік, әже. Бақытты бол, қарағым. Ей, тұрсайшы, шал, тұрсайшы. Әте, ой, әже, мен тұрдым. Ей, жаным, тұрмай тұр, шалда бір жата бер, бықсып. Ей, тұрдық, міне. Ой, бір мән бермеші, адам сондай өзі. Әже, мен киім ауыстырып алайыншы. Жарайды, жарайды. Так, мен бүгін осы киімді киемін. Мен кеттім. Әже, бүгін осы жерге шекші таңғы асты. Жарайды, онда. Отыра ал, келсең. Отыра бер, қызым. Әже, көмек керек емес па тасуға? Ой, жоқ, керек емес. Айта бересің, сен де көмек керек па, көмек керек па деп. Ешқандай көмек керек емес маған. Жарайды. Сенің ата-анаң тұра ма өзі? Сағат уже 7:30 болып қалды ғой. Азанда кететін адамдарға ұқсамайды ғой. Ей, тұрсаңдаршы, тұрыңдар, ей, тұрыңдар. Ой, кемпір, не болды соншама таң атпай отырып алдың ғой. Ой, бір баршы ана жаққа. Немерем тұрды ма, менің қызым? Иә, тұрды ғой. Жарайды. Екеуі не пәле басқан? Ей, тұрсаңдаршы, тұрыңдар. Иә, иә, тұрамыз қазір. Иә, иә, тұрамыз. Еш, бір сендер де тұрмайсыңдар ма тез-тез? Ту, бір ше, сенің ата-анаң маған ұнамайды мүлде. Неге? Неге? Қуш адамның нервісін қайнатып ұрса береді. Төсектерді жинайық енді. Ей, жинамай ақ қойшы, өздері жинайсын. Азында тез кет, мына жерде мен тез кеткім келіп тұр. Болшы тез. Мына төсек, ой, бір. Жарайды, жүр, жүр. Ал біз кетіп бара жатырмыз. Мына пап, сізге ұлымызды, қызымызды аманат еттік 100 күн бойы. Қалада жұмыс істейміз енді біз, тынбай. Сосын алып кетеміз сіздерді. Айтпақшы, доча, ертеңгі туған күніңмен телефоннан хабарласамын ғой. Иә, иә, рахмет. Жақсы, сау болыңдар. Ей, шәл, өз өмір бағанадан бері таң атпай қашанда тұрып аласың ғой. Неге бағана сөйтіп тұрмадың, а? А? Өй, бір немеремнің көзінде позорым шығармашы. Ата, не болып жатыр? Ойбай, ештеңе емес. Жай, жай, жай. Ештеңе емес. Ата, ата, анан жесем бола ма? А? Жей, же, же, же. Ай, ой, шайдан қойып жіберейік сендерге. Ана ата-анаң байғұс шай ішпей кетті ғой. Бір әлдене бәлсе болады ғой сол. Шай ішпей кетіп. Ой, достар, кешірім сұраймын. Шай ішпей кетіп. Мен бір кесе қалып қойды. Алып берейін ме? Ата, ой, мен өзім алып беремін. Өзім алып беремін, отыра беріңіз. Жарайды онда. Жақсы. Так, бір кесе іздейін. О, міне тұр екен. Мынау не? Қандай қағаз? Көрейін. Қазір көрейін. Не дейді? Анель мамасы Гүлзира. Жан туған мамасы Ақмарал. Мынау не вообще, мен түсінбедім. Бұл не сонда? Сонда менің ата-анам басқа ма не? Сонда шын неге қатал болып жүр десем? Жарайды, қояйын. Көңіл күйімді түсірмей ақ қояйын. Сонша ұзап кетті деп жүреді. Қызым, не сонша ұзап кеттің? Ештеңе емес. Жарайды, келме, жауап берейін. Не болды, көңіл күйіңе түсіп кетті? Ештеңе емес, ештеңе емес. Айт, қызым, не болды? Сіздерден бірдеңе сұрайын деп едік. Қандай? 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 Негізі менің анам басқа ма? Қызым, оны қайдан шығардың сен? Иә, қайдан шығардың? Жаңа ат салып жатыр едім. Бірде Анельдің мамасы Гүлзира, жантуған мамасы Ақмарал. А? Қалай сонда? Ой, қызым. Айтатын уақыт келіпті ғой. Иә. Негізі сенің ата-анаң қалай айтсам екен, жүрегім ауырады. Негізі сенің ата-анаң Гүлзира мен Мағжан болған. Гүлзира жол апатынан қайтыс болды. Сөйтіп, ол 2 жылдан кейін Ақмаралды алды. Негізі Ақмаралдың шашы қоңыр түс болған. Оны сендерге ұқсатып үшін сен сияқты ақ түске бояған. Қызым, көрмей кеттің ғой анаңды. Бір фотосы бар ма, бір не болса да? Иә, сандықта бар еді, қазір қарайын. Қазір міне осы фотосы болу керек еді, болу керек осы негізі. Міне шықты ғой мына фотолар. Міне көптен 4 фотосы бар негізі. Қайда көрсем? Міне көр. Мамам өте әдемі болыпты ғой. Еще папаммен. Жас кездер ғой мынау. Иә. Мынау мен ғой. Не сен? Ей, жаным. Ана сен кішкентай кезінде бұзық еді, иә? Ана Ақмарал мені де жақтырмайды, мен де оны жақтырмаймын. Жарайды. Айт, мен қазір жылап кетемін.